Қазақстан Республикасы 16 желтоқсан Тәуелсіздік күніне орай Қалқаман Сариннің «Тәуелсіздік» өлеңі. Маңғыстау облысы, Ақтау қаласы, Фариза Оңғартынова атындағы номер 29 жалпы білім беру орта мектебінің 7 В сынып оқушысы Леспай Малика. Еркіндігім, қасиетім, қастерлім, өзің барда өзегімде жоқ шер мұң. Кеше сенің келбетіңді арман қып, боданына бұғауландық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа, еркіндік, қош келдің! Өзегімді өртке ораған қоғамда өз еліме өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмаса алты алаш, азаттығым қадіріңде жоқ сонда. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да. Алла берген азаттықтың әр сәті аманат қой маған, саған, оған да. Саясатқа сермей алмай семсерді, езгі күнге тері қылдым еңсемді. Желтоқсанда жалын атып жастығым, құрсау болған темір қоғам секілді. Есте даңқы қыршындардың қалды ма? 86 ерлігім бе ең соңғы? Уа, еркіндік, құның немен өлшенді? Уа, еркіндік, құның немен өлшенді? Сені көксеп боздақтарым өлсе өлді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. Әр таңыңды сүйіншілеп тұрайын, Алла берген ғұмырым да өлшеулі.